Енді медицина жаңалықтарымен жалғастырамыз. Шымкентте алғаш рет табан деформациясына ота жасалды. Хирургиялық ем-дом мәскеулік мамандардың қыпалымен жүзеге асты. Қалалық балалар клиникалық ауруханасында қолға алынған бастама аясында 5 күнде 14 баланың дертіне шипа табылды. Жеткіншектердің отадан кейінгі жағдайы қалай екен, оны баспасөз конференциясына қатысып қайтқан әріптесім айтады. Соңғы жылдары табан деформациясымен туылатын нәрестелердің саны артқан, салдарынан жүріп тұруы қиындап, тіпті аяқ киім кие алмайтын жағдайда кездесіп жатады. Мамандар осындай диагноздағы балалардың дертіне ем табылғанына қуанып отыр. Енді олардың нақты санын көп аз деп айта алмаймыз, бірақ ол науқастар туылып жатыр. Врождённый пороктар көп жағдайда, мынау енді витамин жетіспеушілігінен болып отқан деформациялар, варусный, вальгусный деформациялар дейді, сол деформациялардың барлығы сүйектің қисаюы, сіңірдің тартылуы, церебралды салдану науқастар бар, сол науқастардың аяқтарына жасалып жатқан операциялар. Күрделілігі жоғары санаттағы хирургиялық операция арнайы ашық есік апталығында жасалды. Бұл уақытта ортопедия және микрохирургия саласындағы жетекші ресейлік мамандар 14 жеткіншектің аяқтан тұруына ықпал етті. Шымкент осында оталарды қолға алып жатқан алғашқы қалалардың бірі. Бірлескен жұмыс нәтижесін беретіне сенемін. Балалар аман болсын, біз қашанда қиналғанда қол ұшын созуға дайынбыз. Шымкенттік дәрігерлердің біліктілігі жоғары, кәсіби мамандар екеніне көз жетті. Енді осында оталарды емін еркін жасай береді. Қажетті құрал-жабдықтарда бар екен. Шымкенттік дәрігерлер микрохирургия арқылы туа біткен аурулардың хирургиялық емдеудің заманауи прогрессивті әдістерін меңгерген. Кезекті ашық есік апталығы жергілікті ақ халаттылардың біліктілігін шыңдай түсетіні белгілі. Сондықтан осындай тәжірибе алмасулар алдағы уақытта да жалғасын табады. Перизат Биназарқызы, Әли Мәлік, Мәди Жаппарханов, жаңалықтар.